Арыстың Дермене ауылындағы Топаловтар отбасы төтенше жағдай салдарынан шаңырағы ортасына түсіп күлталқан болғанын, оқиға орын алған күні жедел жеткен Айғақ телеарнасының түсірілім тобы мәлімдеген болатын. Араға бір ай салып, істің барысымен танысып қайтты. Арыс қаласынан төтесінен 6 шақырым жердегі Дермене ауылы Мұхтар Әуезов 8-ші үйге снаряд жарықтары түсіп саутамтығын қалдырмаған. Облыс әкімі Өмірзақ Шөкеевтің тапсырмасынан кейін өз үйлерінен көшуге бел буған Топаловтар отбасы Жамбыл облысындағы туыстарының үйіне көшкен. Баспана босай салысымен үлкен снаряд жарығы түсіп, қара шаңырақтың қабырғасы ғана қаусап қалған болатын. Үйіме снаряд келіп түскен. Сол снаряд несінен үйім қалмай өртеніп кетті бәрі. Енді құда қаласам не стройка жұмыстары басталып жатыр. Со бір апта болды ғой енді басталып жатқанына жұмыстың. Со күзге дейін бітіріп беремін, ішіне кіргіземін деп жатыр ғой, өте беріп жәрдем етіп жатыр, келіп хабар алып жатыр. Рахмет бәріне. Жәрдем бір жарым екі айға полный бітіріп беремін деп жатыр. Проекттің бәрін сызбасын алып қойғанбыз. Иә, өздері әкеп жатыр бәрін материалдарын. Тас бар, құм бар, цемент бар. Енді ішінде басқа нелер бар ғой, душы, ваннасы бәрі ішінде, проекттің ішінде. Жаңағыдай пеш тұратын отдельный екен. Үш спальный, бір холл бар. Жаңағы кухнясы отдельный, дәу жаман емес болады бәрі. Проектінің өзі маған көрсетті, өзім ұнады ғой маған. Арна тілшілері үй құрылыс жұмыстары жөнінде ақпарат алуға жойқын жарылыс зардап деген мына баспанаға қайта атпасын бұрды. Көршілерінің кіші үйін мекен етіп жатқан Тупаловтардың ескі үйі сүргізіліп, жаңа үйдің іргетасы қаланып жатыр. Үй иесі Бақыт Тупаловтың уайымы сейіліп, көңілі орнына түскен. Үйінің сызба жұмысын көріп, көңілінен шыққанын жеткізіп жатыр. Ойламаған жерден шаңырағы ортасына түскені көңіліне қаяу салғаны белгілі. Дегенмен жұмыс жүргізілуде. Қара күз болмай жаңа баспана бой көтеріп, бұл сынақ та ұмыт болар. Ел ағалары назарын бұрып, көмек қолын созып жатқан рахметін айтқан Бақыт Алла Назарұлы Аллаға ризашылығын білдіріп көзіне жас алды. Бұл әрине жанының саулығына деген шүкіршілік жасы. Айғаным Шаймерден қызы Ғалымжан Ерназаров, Айға қоғамдық телеарнасы.